зияткерлік мектебінің оқушылары тер ауруларын диагностикалаудың жолын тапты осылайша астаналық оқушылар тері қатерлесігінен көз жұматындар санын азайтуды мақсат еткен айта кетейік тапқыштар ақтауда өткен каспиан стартап 2020 екі халықаралық байқауында тың жобаны таныстырып жеңімпаз базатанды тақырып тәріптесім тәріп жансая жанұзақ қатады адам денесіндегі мең терде қатерлі ісік тудыруы мүмкін 11-ші сынып оқушысы әрі идея авторы томирис ыдырысбаеваның остан бір жыл бұрын обырға шалдыққан ауқастардың саны артып бары жатқан алаңдатқан тез әрекет етіп мен бірге тері диагностикалаудың жолын ойлап тапты қатерлі ісікті ерте анықтау оның 40% өлімдерін алдын алуға көмектеседі дегенді білдік сондықтан да осы жоба аскин жобасы ә, қатерлі ісікпен ауыратын және ә, тері қатерлі ісігімен ауыратын адамдардың санын қысқартуға ә, ә, бағытталған деп ойлаймыз осы жобаға дейін біз ә, қатерлі ісік оның ә, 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 қазақстандағы ә, рөлін және осы жобаны біз әрі қарай дамытып қазақстанның медицина саласында үлкен көрсеткіштер көрсеткіміз келеді медицинаға қызыққан себебім ол маған жалпы дерматология мен косметология салалары өте ұнайды өзіме қызықты болғандықтан осы жобаны әрі қарай дамытуға шештім скин керей телеграм бот ол суретті сканерлейді жүйе 40 секундтың ішінде миңды басқа суреттермен салыстырып талдап қорытындысын шығарады ал ерте диагноз қойылған жағдайда 90% пайыз ауруды емдеуге болады дейді оқушылар біз медициналық институтымен бірге бірге жұмыс істеп ары қарай ә, меңдерді ә, ерте диагностикалаудан өткізуге ә, дайындалып жатырмыз а, ең алдымен біз каспиан ә, стартап жоба байқауына дайындалудың бойында біз шамамен жүз диагностика жасадық каспиан ә, стартап байқауына біз жиырма ә, екінші жылдың қысынан дайындалып жүрміз сол каспин стартап бойынша бірінші орын алдық осылайша томирис пен дәрмен дайын болған жобаны көпшілікке ұсынуды жоспарлап отыр айта кетейік тері қатерлі ісігі онкологиялық аурулар арасында үшінші орында тұр 2021 жылы елдегі төрт мыңға жуық адамнан обыр анықталды бұл өткен жылмен салыстырғанда 20 пайызға көп дейді онкологтар жансая жанұзақ саламат қайыпов дидар